жастар құрметті конференцияға қатысушылар. Менің есімім Жүсіп Әсен. Бүгінгі баяндайтын тақырыбым озон алу құрылғысы және тәжірибелік сынауы. Қазіргі таңда экологиялық проблемалар жаһандық деңгейде болғандықтан, оны зерттеуде әлемдік қауымдастықтардың бірлескен жұмысы қажет. Себебі экологияның шекарасы жоқ. Яғни ластау көзі бізде болса, ол алыс және жақын жерлерге де өз зиянын тигізеді. Қазіргі таңда экологиялық проблемаларды көптеген қаржы салынуда. Өйткені экологиялық апаттардың соңы қайтымсыз. Бұл озон қабатының бұзылуы, су ресурстарының, құнарлы топырақтың, ауаның кеңінен ластануы. Ауыз су және ағын суларды органикалық заттардан тазалауда, дезинфекциялауда, ауа атмосферасын санациялау және құбыр газдарынан тазартуда пайдаланылатын озондау технологиясы экологиялық проблемалардың шешімінің бірі болып табылады. Озон дегеніміз оттегінің аллотропиялық күйі. Ол үш агрегаттық күйде бола алады. Озон тұрақсыз байланыс. Бөлме температурасында ол оттегі молекуласына ыдырап отырады. Озон қалыпты шарттарда өткір иісті газ. Терең үңілмей, ғылым мен өндірістегі озонның қайда және қалай пайдаланылатынын айтып өтсем. Химияда ол күшті әмбебап тотықтырғыш. Көптеген реакцияларға қатысушы ерекше О атомының пайда болуының негізгі көзі. Химиялық өндірісте, тазалау кешендерінде, иісті жоюда, рудадан алтын мен күмісті бөліп алуда пайдаланылады. Биологияда микроағзаларға әсер ететін зат ретінде. Физикада және физикалық химияда жартылай өткізгіштер, сұйық кристалл, асқын өткізгіш, ферромагниттік қабат жасауда. Медицинада жарақаттарды жазуда, қан ауруларын, көру мүшелерін, тыныс алу жолдарын емдеуде. Медициналық құралдарды стерилизациялауда. Тұрмыста бөлмедегі ыңғайлы атмосфераны қалыптастыруда және дезинфекциялауда. Ауыл шаруашылық өндірісінде өнімді сақтауда, пестицидтерді жоюда және тағы басқа пайдаланылады. Жалпы өнімді сақтаудың режиміне келетін болсам, бұл жерде әртүрлі өнімдер көрсетілген. Соның ішінде, мысалы 40 қабат алатын болсақ, оны озондау концентрациясы 1 куб метрге 7-13 миллиграмм арасында. Тәуліктік озондау уақыты 4 сағат, апталық өңдеу уақыты 1 аптада, 1 рет өңдейді. Жалпы озонның әр жерде кеңінен қолданылуы және озон генераторын жасауда қажеттілік озондық технология атты бағыттың пайда болуына септігін тигізді. Ол озон шығару процесінің және аппаратының жаңа түрлерін жасаудан және озонның физика-химиялық үдерісінің объектіге әсерін зерттейтін кең ауқымды сұрақтарды қамти отырып, озондық технологиясын тиімді пайдаланудың жаңа жолдарын қарастырумен анықталады. Озон алу құрылғыларын жасаумен көптеген шетел ғалымдары айналысқан. Соның ішінде біздің Қазақстан ғалымдары да тыс қалған жоқ. Негізінен озон алу құрылғылары әр алуан болып келеді. Оның негізгі айырмашылығы оның озон өнімділігі мен энергетикалық шығымына байланысты анықталады. Біз қарастырған кіші габаритті озонатордың параметрлері, яғни озон өнімділігі және энергетикалық шығымының графикалық түрі келтірілген. Озондаушы элементтің электрлік есебін негізге ала отырып, тәжірибе разрядта жұмыс жасайтын озонатордың сынақ тәжірибесі өткізілді. Озондаушы құрылғының қорек көзінің жобасы, дизайны, жинақталуы озон ғылыми өндірістік фирмасымен бірлесе отырып, біздің университетіміздің ғылыми зерттеу зертханасында бірлесе отырып жасалды. Озонатордың озондаушы элементі диэлектрик шыны қолбадан және ауа қабаттарынан тұратын разрядтаушы аралықтың характеристикалық есептеулеріне негізделіп жасалған. Электродтар арасындағы ұшқындық тесілуді болдырмайтын екінші электрод ретінде газ разрядтаушы түтіктің пайдаланылуы озондаушы элементтің жоғары сенімді жұмысын қамтамасыз етеді. Озонатордың алдыңғы панелінде дезинфекциялаушы газ шығаратын тесігі бар. Пластина түрінде пластмассалық корпуста шағын құрылғы түрінде жасалған. Панельдің төбесінде желден ажыратқыш және вентилятор ажыратқышы орнатылған. Олардан кейінгі құрылғы жұмысының ұзақтығын басқаратын өлшеуіш, яғни таймер орналасқан. Ажыратқыштың сол жағында вентиляторға ауа түсуіне арналған дөңгелек ойығы бар.
Корпустың ішінде вентилятор, жоғары желікті керме көзі, дезинфекциялаушы газ генераторы, яғни жаңа азымдаушы элемент, жұмыс ұзақтығының блогы, таймер орналасқан. Суретте келтірілген азонатордың функционалдық сұлбасы. Ол келесте жұмыс жасайды. Желі ажыратқышы қосылған кезде таймер сұлбасына қорек беріледі. Пус батырмасын басқанда вентилятордың және жоғары желікті кернеу көзінің сізбеген тұйықтайтын реле іске қосылады. Қорек көзінде өндірілетін кернеу дезинфекциялаушы газ генераторына берілгенде ол қызыл түс жанумен қатар озон шығару процесі жүзеге асады. Азонатордың кең ауқымды пайдалануға арналғандықтан ол пайдалану жөніндегі нұсқаулық пен техникалық сипаттамасымен қамтылған. Негізгі сипаттамасы мен паспорттық берілгендері алдарыңызға келтірілген. Озон өнімділігі және разряд кернеуі мәніне тәуелді энергетикалық шығымның тәжірибелік мәндері бірінші кестеде көрсетілген. Жалпы азонның энергетикалық шығымы бұл жағдайда ОКР типті азонаторларынан әлде қайда жоғары болып табылады. Тоқ құшуының өсуімен азонның энергетикалық шығымы, яғни азонды өндіру біршама азаяды. Бұл азонның тоқ разрядына әсерімен түсіндіріледі. Құрылғының ұзақ уақыт сыналуы азонатордың үздіксіз және сенімді жұмыс істейтін және нақты шарттарда пайдалануға дайындығын көрсетті. Шағын озон өнімділігі сағатына 200 мг болатын озонатор Қызылорда қаласының бірнеше мекемелерінде сынақтан өтті. Тағамханада, арзан атты базардың көкөніс қоймасында тәжірибелік сынақ жүргізілді. Озонмен дезинфекциялау кезінде бөлменің барлық есіктері мен терезелері жабық болды. Дезинфекциялау уақыты 1 сағат құрады. Тазалауға дейінгі және кейінгі ауаның сынамасы номер 827-ші аспиратормен жүргізілді. Дезинфекциялаудан кейінгі озон мөлшері 1 куб метрге 4 мг құраған. Озонның шектік рұқсат етілген концентрациясы, яғни орысша айтқанда ПДК, предельно допустимая концентрация, асып кететін болса, ол озон тірі ағзаларға зиянын тигізеді. Сондықтан озон концентрациясын автоматты түрде бақылау және реттеу қажеттілігі туындайды. Ондай құрылғыларда озонометр немесе газ анализаторлары деп аталынады. Алдарыңызда көрсетілген слайдта озонның концентрациясының адамға әсері ол 1 метр кубқа 0,102 мг құраған жағдайда әлсіз иіс білінеді. 0,1-0,2 мг аралығында тамақ және мұрын түтіркенуі жоғары тыныс алу жолдарының бұзылуы 2 мг арасында 30 минуттан артық әсеріне бас ауруы мен әлсіз ұйқы туындайды. 4 мг-нан 5 минуттан кейін жөтел пайда болады. Тамақ күйігі 20 минуттан кейін одан да қатты түтіркену жүреді. 4-10 мг арасында болған жағдайда кейбір көз параметрлерінің өзгеруі, яғни көз көрінуі нашарлауы байқалған. 2 және 15 мг аралығында тыныс алу жолдарының түтіркенуі, жөтелу, құсу, бас ауруы, бас айналу, қатты шаршау, жүрек жұмысының нашарлауы байқалған. Ең жоғары 15 және 20 мг арасында болған кезде өкпе қабынуының пайда болуы байқалған. Ауыл шаруашылық өнімдеріне озон арқылы әсер етудің нәтижесінде ауыл шаруашылық өнімдерінің бұзылуының негізгі себептері жойылады. Яғни оның өзі едәуір экономикалық тиімділікті қамтамасыз етеді. Осылайша озон алу құрылғысын және озон концентрациясын реттеу мен бақылау өзекті мәселе болып табылады. Рахмет.